10 бала бір әкеге жүк болмайды. Бірақ бір әке 10 балаға неге жүк болады? Әке бала тәрбиесіне байланысты қандай әдіс тәсілдер қолдану керек? Ал бала мен әкенің қарым-қатынасындағы қырсырлар қандай? Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде маңызды мәселе. Эфиріміздің бүгінгі тақырыбы әке ұлағаты деп аталады. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Алматы қаласы Бекет Ата мешітінің бас имамы орынбасар Дәуренбеков ағамыз және ақын Серікқали. Ассалаумағалейкум, студиямызға қош келдіңіз. Ал енді орынбасар аға, әуелі сұрақты өзіңізден бастайық. Асыл туған атадан досын жауға сатама деген екен Әбубәкір Керделі. Жалпы әкенің шариғаттағы орны мен рөлі туралы айта отырсаңыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Альхамдулиллах. Уссалату уссаламу аля расулі Мухаммад, амма баъд. Әрине, ең бірінші барлық нәрседе біздер ұлы жаратушы Аллах Тағаланың кітабы Құран Кәрімге сүйенеміз. Одан кейін пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам сүннеттеріне, өміріне қараймыз. Сондықтан Аллах субхана ва тағала Құран Кәрімде былай деп баян етеді. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقضى ربك ألا تعبد إلا إياه وبالوالدين إحسانا من وصايتта әкенің және ананың дәрежесі қандай екенін ол көрініп тұр, айқын анық болып тұр. Өйткені ең құлшылықтың төресі болған Алла Тағалаға намазды Алла Тағаланың ырзашылығы үшін оқимыз ғой. Яғни Алла Субхана ва Тағала өзіне ғана құлшылық қылудан кейін ата-анаға құрмет көрсетуді қойған. Екінші орынға қойған. Яғни бұл жерде әкенің орны өте жоғары. Әке өйткені семьяда, отбасында ол басшы. Мен өзі отан отбасынан басталады ғой, кішігірім. О, мемлекет болғандықтан ол мемлекеттің де басшысы болу керек. Яғни президент. Ал отбасындағы үйдегі басшы ол әке болу керек. Әке ол әрқашан асқар тау, ақылшың, демеушің, саған сондай қамқоршы болатын әке болу керек, әке болғанда да. Міне сондықтан Алла Тағалаға құлшылық қылғаннан кейін, яғни ұлы жаратушыға табынғаннан кейін, екінші орында әкеге, оның кейін анаға құрмет көрсету керек. Бұның исламда әкенің және ананың орны өте ұлық, өте жоғары. Қатты құрмет көрсету керек екендігі осы жерде айтылып тұр. Аяттан байқалып тұр. Аяттан байқалып тұр. Ал енді Серік аға, безендіріп жер жүзін Тәңірім шебер, мейірбандық дүниеге нұрын төгер, анамыздай жер иіп емізгенде бейнекеңдей үстіңе аспан төнер деп Абай, Хакім Абай бұл әкені аспан сияқты деген екен да. Кәдімгі осы бүкіл жақсылықтың бір аспаннан жауған сияқты әкеден сонда жақсылық жауады дейді. Енді осы қазақ дәстүрінде әкенің образы, әкенің рөлі қалай сипатталады? Жалпы өзі біздің бала кезімізден де бір нәрсе болады елде. Ол кезде бар еді, қазір де шала болса да бар шығар енді. Негізі үйде әке төрде отырады. Әкеден бұрын ешкім де дастарханға қол созбайды. Бірінші не болса да әке деп отырады. Өйткені әкенің рөлін семьяда көтеретін адам ол ана негізі ылғи. Өйткені ылғи да баласын айтып отырса, әй әкең ұрсады, әкеңнен ұят болады, әкеңнен рұқсат сұра деген сияқты. Ылғи да ақылды ана әкенің беделін көтеру арқылы өзін де көтереді. Көп жағдайда көреміз, соңғы кездерде осы әкенің беделі түсіп кеткені, анасы үйінде отырған кезде жаңа күйеуін жамандап отыратын болса балаларға әкенің беделін түсіріп тастайды, кейін ананың сөзі өтпейді, әкенің сөзі тіпті өтпейді деп тастаған, содан кейін екеуінің тілін алмайтын балалар шығады да көп жағдайда. Сондықтан да әкені құрметтеп, мысалы осы мынау шешендерде қызық, кішкентай баланы ең төрге отырғызып қояды. Үйде бір кішкентай 6 жасар бала болса да, сен осы үйдің еркегісің деп, ол мен осы үйдің еркегімін деп өзінің кәдімгі еркексің. Кішкентайынан сондай үйдің иесі сезініп өседі. Негізі баланы сөйтіп өсіру керек екен кәдімгі. Осы үйдің иесі сенсің деген сияқты, оның кішкентайынан жауапкершілікті жүктеу керек екен оған. Бәрекелді. Енді жалпы сонда қорыта келгенде
қазақ салтында әке деген ол өте құрметті тұлға, еліктейтін баласы оған еліктейтін тұлға, болашақ тәрбиеші, басқарушы, және қызығы, жақсы әкенің даналығы, әлгі балаға 40 жыл азық деп жатады ғой жаңағы. Бүкіл жаңағы отбасында көрген, әкеден көргенін бала орындайды, істейді. Енді біз әкенің міндетіне тоқталсақ, шариғатта әкенің міндеттері отбасында алдына қойылған міндеттері қандай? Әкенің міндеті үлкен, жауапкершілігі. Әйел не деген жауапкершілік? Отбасында баласына деген, қызына деген, немересі болса да барлық жауапкершілік әкенің мойнына түседі. Пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам хадистерінде «Күллу мәсулун ан раиятихи». Яғни әрбір адам өзінің отбасына, яғни әке өзінің отбасына не жауапты дейді. Алланың алдында да жауапты, адамдардың алдында да. Яғни ол баланың жақсы тәрбиелі болып өсуі, қыздың ибалы болуы, баланың иманды болуы әкеге байланысты. Қыз көбінде анаға тартады. Ананың айтқанын істейді, аналарының жаңа істеген ісін істейді. Ал бала болса, керісінше әкенің. Өйткені еркек текті, бір текті ғой еркек болған. Сондықтан әке үйде отын жарса, бала да отын жарғысы келеді. Атқа мінсе, атқа мінгісі келеді. Жауға шапса, жауға шапқысы келіп тұрады. Бірақ әкенің алдына бала еш уақытта түспеу керек. Өйткені біздің дініміз асыл дін ғой. Пайғамбарларымыздың өмірін бәрі бізге не? Бізге ғибрат. Исмаил пайғамбар мен Ибрахим пайғамбар мен Исмаил пайғамбардың тарихын алып қарасаңыз, әкесіне қалай бағынған бала деген. Әкетайым, егер Роббымыз, Алла Тағала Роббың осылай бұйырса, оны істе, істеуің міндетті дейді. Көрдіңіз ба? Яғни бала дайын, әкесінің барлық ісіне, барлық нәрсесіне көніп тұр дайын. Өйткені бала сондай тәрбиелену керек. Әке не болу керек? Баладан жаңағы иманды, қолбасшы, жаңағы басшы ретінде, ақылшы ретінде алда жүру керек. Әрине кейбір өкінішке орай қазір әкелерді көріп жатырмыз, баласы керісінше ақыл айтатын болып кетті де. Мына қазіргі 21-ші ғасыр заманның балалары дейміз бе, әкелері дейміз бе, тәрбие осылай болып кетті. Негізінде ілгерде біздің қазақтың өзінің тарихында қандай әкенің рөлі жоғары болған. Тіпті үйде әке отырған уақытта бір нәрсені рұқсатынсыз, әкенің рұқсатынсыз жасалмайтын болған. Әке үйде не істеп отырған, әке үйде баласын батамен ұстап отыратын болған. Өйткені балада ер жетеді. Балада әкесі, әкеден де күшті болып туылады бала деген. Шымыр болып туылуы мүмкін, өте мықты тәрбиелі болуы мүмкін. Сонда бәрібір балаға не керек? Балаға тәрбие керек. Әке сол кезде не қылып тұрады? Ақыл беріп тұрады. Демеп тұрады, ұрықтандырып тұрады. Жауды жау, досты дос ретінде айтып түсіндіріп отырады. Яғни егер бала бағынбай бара жатса, ол кезде әкелер өте даналы болған, өте ақылды болған, парасатты болған. Балам, менің ақ батам бар. Ақ батамнан аттап кете алмайсың сен ешқайда. Деп баланы үйде батамен бағындырып отырған. Бағынбайтын баланы. Мен ақ батамды бермеймін саған баламды. Өйткені біздің ана Жібек, Қыз Жібек киносында да, фильмде де өзінің әкесіне деген батасын теріс бермей ме? Соның өзі үлкен бір бізге ғибарат емес пе? Көрдіңіз ба? Сондықтан қазіргі балалар енді әкесіне басқаша қарайды. Яғни қорыта келгенде аға, әке ол барлығына жауапты, балашаға тіпті әйеліне жауапты тұлға, жаңа хадисте келгенде ол бақташы, со қарамағындағыларға жауапты. Бүгінгі қоғамда Серік аға жаңа орынбасар аға шет жағасын бастап кетті. Әкелердің міндеті қаншалықты дәрежеде орындалып жатыр? Ащы болса да. Енді әкенің міндеті көп жағдайда орындалуын қарамай жатқаны рас енді. Мысалы, бір-екі мысал әңгіме айтып берейік. Жаңағы бір кішкентай бала әкесінен келіп сұрайды. Әке, сен бір сағатта қанша ақша табасың дейді. Шаруаң қанша дейді. Жоқ, айтыңызшы әке деп қоймай қойғаннан кейін. Жарайды деп әкесі есептеп қарайды дағы, бір сағатта 500 теңге табады екен дейді. Сосын бала ан жақ кетіп қалады да қайтып кеп айтады, әке маған бір 100 теңге беріңізші дейді. Әкесі ашуланады. Сен осы үшін сұрадың ба сонда? Мен қиналып ақша табамын. Сен ақшаны аласың да сағыз аласың, компьютер аласың, сөйтіп құртасың деп баласын ұрысып жібереді. Баласы жылап кетіп қалады дағы, барып өзің бөлмесіне жатып қалады.
әкесінің ашуы басылғаннан кейін, әй, осы мен қатты кетіп қаппын ау дейді дағы, барады да баласынан кешірім сұрайды, әй балам, мен жаңа қатты кетіп қаппын, мә саған 100 теңге дейді. Бала қуанып 100 теңгені алады дағы, жастығын көтеріп қалса, астында басқа ақшалар бар. Соларға 100 теңгені қосып отыр, әкесі қайтадан ашуланады, дей, сенде ақша бар екен ғой дейді. Сол кезде баласы санап-санап алады дағы, мен әке енді 500 теңге болды, мә 500 теңгені алыңыз дағы, бір сағатыңызды маған бөліңізші дейді. Сонда біз балаға уақыт бермейді екенбіз. Сонда, ал енді бұрынғыларды қарасаңыз, мысалы, әкеден өсиет, анадан қасиет дейді ғой. Мысалы, балаларының жаңағы ауыз бірлігі болу үшін әке уайымдайды, ол үшін әке қамқор болады. Сөйтіп бір күні бір әкесі бір сыпырғыны алады да балаларына береді дағы, жаңағы бүтін сыпырғыны алады да бір баласына береді. Мә, мынаны сындыршы дейді, бала көреді, сындырамайды. Екінші баласына, үшінші, төртінші баласына береді. Ешқайсы сындырамай қойған, енді айтады, сыпырғын енді бауын шешеді дағы, бөліп-бөліп, әрқайсына бір-бір талдан барып, енді сыпырындаш десе, енді сындырындаш десе, бәрі сындырып жатыр дейді. Сен көріндір ма дейді, егер сендер бір болатын болсаңдар, сенде ешкім сындырамайды. Әрқайсың бөлік-бөлік болатын болсаң, кім болса сол сындырады дейді. Бәрекелді. Бізге тікелей эфирге хабарласқан телекөрерменіміз бар. Ассалаумағалейкум, біз сізді тыңдап тұрмыз, эфирдесіз. Сұрақ қойын деп едім, әкем осыдан 2 жыл бұрын қайтыс болған. Содан осы орнына қатты білмеді жоқ екені. Мамам көп қыдыратын болып кетті, патрушкаларын ішеді деген сияқты. Соны енді інім бар 16 жаста. Соны кім ақыл айта алады? Бауырлары да бар негізі әкемен. Бірақ олар басқа қалада тұрады, оны ештеңе кіріп тұрып жатқан жоқ. Орынбасар аға. Мені көрдіңіз, осы жерде көрім тұрды. Әке бәрібір жауапты ғой. Үйде әке болса береке болады. Қариялы үй... Сұс болады десің? Әрине, сұс болады. Бала әкеден аяқ тартады, қаймығады, қорқады дегендей ғой. Еркектің аты еркек қой бәрібір үйде. Сосын барып мынау көрші қолаң басқа да көз сүзбейді үйге, бұл үйде еркегі бар, әкесі бар. Енді асқартау деген осы ғой үйдегі әке, көрдіңіз ба? Ал енді әкенің жауапкершілігін көрмейсіз ба? Дүниеден өткеннен кейін көрдіңіз ба? Мен қандай жағдай болып жатыр? Өкінішке орай бұндай жағдайлар өте көп. Өте көп. Әрине енді Алла Тағала бұл қарындасымызға сабырлық берсін. Ана інісі енді иншалла осы әкенің орнына әке болу керек. Өзінің әпкелері болсын, мейлі өзінің қарындасы болсын, анасы болсын. Өйткені пайғамбарымыздың өзінің сөздері бар. Яғни мәнзелетіл әбі деп келеді. Үлкен аға әке орында жүреді, әке өтіп бөтсе дүниеден. Көрдіңіз ба? Сонда қалған арттағы інілер үлкен ағаны тыңдау керек, әкесі сияқты құрмет қылу керек. Сондай дәрежеде әкесі сияқты болады ана үлкен аға. Енді өкінішке орай бұл қарындасымызға енді Алладан жақсылық сұрайық иншалла, анасына да Алла тауфиқ берсін. Әрине енді жақсылықты Алла нәсіп етсін деген. Осы жерде мен бірдеңе қосқым келіп отыр да. Иә. Жалпы әкенің орнын жоқтатпау үшін бір сол бір әулеттің бір беделді адам болу керек те көп жағдайда. Бірінші отбасынан гөрі кәдімгі ағайындарды, әулетті басқарып отыратын мықты кісі болу керек. Ақыл айтатын, сол ие болу керек те көп жағдайда. Мысалы жаңағы енді мына отбасының ол әулеттің иесі әр отбасы үшін жауап беретіндей болу керек. Әр қайсысына жанашитын болу керек. Ол тек қана өзінің бала шағасын емес, ана інісінің, ағасының балалары деген сияқты соның бәріне де қамқоршы болып, қай семьяға не керек болып жатқанын сол шешіп реттеп беретіндей болса да жоғарыдан. Осы жағдайлардың барлығы да сәке ауылды жерлерде болады да. Енді әрине қалалы жерде халық көп, ел көп, басқа ұлттың өкілдері бар, орыс ағайындарымыз бар. Қарай бермейді. Осы мәселе қалып бара жатыр. Бірақ ауылды жерлерде Аллаға шүкір әлі бар. Бәрекелді, осы жерде тағы бір хабарласқан телекөрерменіміз бар екен. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Қатымызда өгей әкенің, өгей шешенің разылығын табу орны қалай? Бәрекелді. Бәрекелді, түсінікті. Жақсы. Әрине, ол енді тағдыр әртүрлі. Құдай тағдырды жеңілдетсін, жақсылығын нәсіп етсін дегіміз келеді. Өйткені өгей әкең, мысалға сенің әкең қайтыс болып кетті. Анаң сен кішкентай кезіңде біреуге үйленді. Дұрыс үйлену керек. Өйткені қоғамда жесір әйел қалмау керек. Ілгеріде бізде еш уақытта жесір әйелдер болмаған. Жесірін жылатпаған ғой, жетімін қаңғыртпаған қазақпыз ғой. Жесірді бірден екінші бір өзінің рулас жаңағы ауылдағы нелер қосып отырған.
Енді әке болғаннан кейін оның да дәрежесі әкеңдей болады. Өйткені сені қамқоршылығыңа алды. Иә, ана мейлі өгей ана болса да анаң сияқты болады. Неге? Туған анаң болмаса да сені асырап отыр, бағып қағып отыр, саған тамағыңды әкеліп отыр, киіндіріп, ел қатарлы өсіріп, өндіріп отырды. Демек сен де соған лайықты сый-сияпат көрсетуің керексің. Бәрекелді. Бауыржан Момышұлы атамыз жалпы осы әкені, атаны, жалпы жасы үлкен кісілерді шал, қария, ақсақал, абыз деп төртке бөлген екен. Отбасы ошақ қасынан ұзап шыға алмайтын, түтінаңдып, үй аралап, саяси өсек айтатын кісілерді шал деп, өз әулетін шашау шығармай, осында ұстап билік жүретін қартты қария деп, ал бір ауылдың тұтас жыртығын бүтіндеп, айдынын асырып отырған қартты ақсақал деп, ал енді елдің даудамайын шешіп, билік айтқан кісілерді абыз деп атаған екен бауыржан атамыз. Енді Сергаға алма алматалдан алыс құламайды деген нақыл бар қазақта. Әлгі жаманнан жақсы туса да, жақсыдан жаман туса да тартпай бір қоймас негізге дейді. Жалпы қазақтың дәстүрінде қалыптасқан әкенің бала тәрбиесіне байланысты рөлі атқаратын міндеті дейміз бе? Өзі бір әкенің міндеттері көп деген міндеті бар өзінің баласының алдында. Оған жақсы ат қою, біз кейде жақсы атқа да мән бермей, анандай мынандай аттарды қойып, бірақ ол баланың қалыптасуына, ол қойылған аттың әсері болады дейді. Міндетті түрде сондықтан айтты ғой пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям, жақсы ат қойыңдар деп міндет етті әкеге. Сол бір күні бір жігіт кеп әкесіне айтады дейді, әке мен сізге рахмет айтайын деп кеп тұрмын депті. О неге дейді? Сіз маған жақсы ат қойдыңыз, жақсы тәрбие бердіңіз, оқыттыңыз, шоқыттыңыз, үйлендірдіңіз, тойым жасап бердіңіз, осының бәрі үшін рахмет айтайын деп кеп тұрмын депті. Бәрекелді депті. А бірақ сен менің бір үлкен жақсылығымды айтпай кеттің депті. Баласы ары ойланып, бері ойланып, есіне түсірмейді дағы, әке есіме түсірмедім, өзіңіз айтыңызшы дейді. Сонда айтады, мен саған жақсы ана тауып бермедім ба дейді. Сонда әкенің баласының алдындағы ең үлкен міндеті оған жақсы кәдімгі тәрбиелі жерден шыққан өзінің балаларына тәрбие бере алатындай ана іздеу керек екен. Бұл өте маңызды мәселе екен да. Ал енді қазір қарап отырсаңыз, бір біздің енді бұрынғы әкелерді айтамыз да, енді қазіргі әкелерге де кішкене ауысайық. Біз бір Мақсат деген бауырымыз бар. Сол бір күні ол кезде жас болса да бір мекемені басқарып отырған бауырымыз еді. Бір күні барып онымен жолықтым. Әңгімелесіп отырғанда ол айтты, мен үйленген кезде әйеліме мынандай шарт қойдым деді, талап айттым дейді. Менің туысқандарымнан ешкімді маған жамандамайсың депті. Өзіңнің туысқандарыңнан да маған ешкім жамандама, мен оларды жек көріп кетемін депті. Менің достарымнан да маған ешкім жамандаушы болма депті. Ал енді бүкіл отбасындағы әулеттегі атмосфераны көбінесе реттеп тұратын әйел ғой мысалы. Көп жағдайда жаңағы қазақта айтады ғой, тырс-тырс тамшы тас істеседі, бұлыш-бұлыш өсек бас істеседі деп, күн сайын сенің туысқандарың жамандай берсе сен оны жек көріп кетуің мүмкін. Сондықтан осыған әйелді жібермеу керек негізі. Енді өзіміздің балаларымыз өсіп келе жатқан кезде, енді қазір үйленді Құдайға шүкір, сол үйленбей тұрған кезде баламызға ойлап қоямын, осы баламен қандай әке болар екен. Енді әкелік нені біз енді бұрыннан үйретуіміз керек еді ғой. Енді бізден де кетіп жатқан қателіктер бар мысалы, соны кезінде айтпай, енді кеште болса айтып қалайық, әлі үйленген жоқ дегенмен ол біраз ойларымызды айтып жатырмын. Сонда шығарған бір өлең бар, оқып берейін. Шырқалып бітіп бойдақтық жайлы соңғаның, отағасының бейнесін бүгін сомдадың. Құттықтап кеп тұр алыс та жақын ағайын, қолыңа сенің бақ құсы келіп қонғанын, салт басты сабау қамшылы дәурен кейін қап, сырласың табылып бір басың екеу болғанын. Сөйлесең оған тәттісін арына сөзіңнің, сақтай біл оны қарашығындай көзіңнің, ерім деп саған тағдырын сеніп тапсырған бір үйдің гүлін аманатым деп сезінгін. Шуақтай жылы, жібектей жұмсақ бол оған, аяла оны махаббатыңмен, ақ адал үлбіреп қана жүріңдер, жұртқа үлгі боп қызықсын әрі қызғансын көрген әр адам. Сезіміңді жаулап, сенімінді серік еткесін, әсершіл әйел әлсіз оқыған жетпесін, атана, бауыр, қарындасыңа іренжіп, оңашада саған айтпайтын болсын, өкпесін. Бас ие болдың, кешегі жүрген бал емес, демейді өмір басыңнан сипап, молодец, әулетке лайық, саясат деген болады, жанұя бағу, жалақы табу ғана емес. Байқасаң кейбір ерлерде жетпей даналық, бала боп өзі әйелін алар ана қып, шырылдап жүрер, өзіндік пікір ойы жоқ, әйелі сызған шеңберден шықпай қамалып.
осындай боп тұр. Біздегі бүгін осал жай. Шошимын кейбір шалдарды көріп, шошаңбай, ұлт қамын жейтін ұлылық сипат жоғалып, пайдасы қалды, қара басынан асалмай. Еркінсік бетпе, той десе қозып делебен, жөлікпе жандар жетесіз едіне деген, бір ғана өмір бергенде Құдай әуелде, рахатта жүрсін, ойнасын, күлсін демеген. Маңыздыс болды. Отбасын бүгін құрғаның, көбейту керек Алланың адал құлдарын шығарма естен, өзіңді өсірген отанының тағдыры сенің қолыңа қарап тұрғанын. Бала тәрбиесіне байланысты әкенің рөлі деп атырмыз. Мынандай бір ғажайып оқиға оқып қалдым. Бір күні әкесі енді өзі ұры кісі екен, жаңағы біз айтамыз ғой, әке алдымен өзін тәрбиелеу керек деп. Ұры кісі екен, базардан балық ұрлап алып келіп, үйге келсе, үй қонақтар келіп қалған, содан кейін баласына айтты, мына сатып базарға балықты, ет алып кел дейді. Сонымен баласы барып, базарда балық сатып тұрса, баладан не, ана балықты ұрлап кетті. Сонымен үйге келіп, бас салбырап тұрса, әкесі, ей бала, балық қаншаға өтті десе, өз бағасына кетті, әке өз бағасына деп айтады дейді. Жаңағы әкесінің ұры екенін біледі. Яғни бала түбінде жалпы сол нәрсеге әкеге қарап бой түзейді. Сондықтан әр әке алдымен өзін түсінсе дейміз. Ал енді орынбасараға келесі сұрақ өзіңізге бағытталады. Жалпы әке мен баланың қарым қатынасына байланысты бір ғажайып шариғаттан, тарихтан, шариғаттың тарихынан сыр шертіп отырсаңыз, әке мен баланың сыйластығы, әке мен баланың қарым қатынасы тәрбиеге байланысты деген сияқты. Енді ол тарихта өте көп. Мына Хазірет Омардың өзі, пайғамбарымыз алейхиссалату уассаламның өзі баланың баласымен қалай ойнағандығы, Хазірет Омарлар өзі жаңағы үйде де біз сүйтеміз ғой, қыз болсын, ұл болсын. Жаңа өзіміз ат болып, арқамызға салып, шауып, бала енді нені жақсы көреді? Бала еркектің істеген ісін көргенін кейін атқа мінгенді жақсы көреді. Кішкентай ғой, үлкендерді атқа мінгенін көргенге атқа мінгісі келеді. Сондықтан жаңа үйде еркелетіп, бала мен әкенің арасында ешқандай сыр болмау керек. Керек болатын болса әке балаға өзінің баласына келін іздеу керек. Қызына да солай күйеу бала іздеу керек. Бұлар көрегенді әкелер ғой, көрегенді аналар. Әкесін көреді, араласады, өзіңізбен сияқты мысалға араласып жүргендей, балаларымызға мына, қызымызға мына баласы лайықты екен деген ой түйеді. Сол үшін әке іздеу керек, бала емес. Бала не? Бала несіне қызығады? Бала сұлулығына қызығады, әдемілігіне қызығады. Ал енді жаңағы Серік ағамыз айтқандай, мен саған ең жақсы ана сыйладым деді ғой. Саған сені дүниеге келтірген жақсы ана таптым дегендей. Сол сияқты жақсы ана табу керек те. Сондықтан баланың міндеті әкемен ақылдасу керек. Өйткені әкенің мойнындағы жауапкершілік қой, баланың намаз оқуы, Құдайға сенуі, жаңа кәлима айтуы, жақсы ат қойылуы, жақсы жар тауып беру, үйлендіріп, некесін қиып, бөлек шығарып, бүкіл әкенің мойнындағы міндеті де. Ертең сол үшін Алланың алдында жауап береді. Сондықтан бала да әкемен, әке баласымен ақылдаса отыру керек. Яғни сырласа білу керек. Сырласындай, құрдасындай болу керек те. Сонда балаға ашық, әкеге деген жақын өзінің ойын да айта алады. Қазіргі балалар, әкелер балалармен сөйлеспейді ғой, сырласпайды ғой. Телефон анасы арқылы. Ақша сұраса да, үйленем десе де, мешіне оқуға барам десе де анасы арқылы айтады. Көрдіңіз бе? Сондықтан тікелей бала деген қарым қатынасы әкемен толық ашық болу керек. Бізге хабарласқан телекөрерменіміз бар екен. Ассалаумағалейкум. Эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Шариғат бойынша әкенің орны қалай? Иә, бағана айтып өттік оны. Айта беріңіз. Әрине, енді әкенің орны жоғары ғой шариғатта. Әкең, әкешің жынды болса да байлап бақ деген бекерге айтылмаған сөз ғой. Бізде қазіргі қоғамда әкелерін қарттар үйіне өткізіп отыр да, көздерін жәудіретіп. Осы нәрсе адамның жүрегін жаман жаралайды да. Мен ойлаймын, сол Аллаху алам, енді әрине қазіргі қоғамның сондай тәрбиесі ме, мен түсінбедім енді. Өйткені кез келген адамда жүрек бар ғой, жүрек жібу керек қой. Әкеге деген мейірімі жоғары болу керек баланың. Серік аға, келесі сұрақ өзіңізге. Ілгеріде жалпы қызды тұрмысқа берген кезде көбінесе мынау аулақ сақалдары, мынау пәленшеге берейік пәленнің қызын деген сияқты сондай болған. Одан кейін қалса әулеттің жаңағы басқаратын кісілері, абыздардан кейін қариялар деген сияқты сол кісілер шешетін болған. Яғни мен айтқым келіп отқан сұрақ, жалпы осы дәстүрімізде де орынбасарға сізді ой қосып отырсын, шариғатта осы жар таңдау мәселесінде, келін таңдау болсын,
әкенің рөлі қандай? Қызды күйеуге беруде әкенің рөлі қандай? Баяғыда бір кісі бір ақылды келін іздепті. Ақылды келін іздейді дағы, жа баласын ертіп алып, бір қызы бар жерге келеді дағы, баласын сабай бастайды екен. Қыздар қарап тұрған кезде баласын сабай бастады. Анау жанашып кетті, не сұрайды, не болды? Не үшін ұрбатсыз десе, мына айтқанын істейді деп айтады дейді. Айналып кетпейсіз бе айтқаныңыз істейтін баладан деп. Ей, бұлар болмайды екен деп өтіп кетеді. Сөйтіп бірнеше ауылдан кейін бір күні бір ауылға келген кезде, ішінде жаңағы қыздарын көрінше баласын сабап отқан кезде, бір қыз сұрайды, не үшін ұрбатсыз дейді, айтқанын істейді десе, ұрыңыз, ұрыңыз деп айтады дейді. Өз бетінше істегенше ұрыңыз деп айтады дейді. Ох, мынау қыз жақсы келін болады екен деп, сол қызды келін қылып алыпты дейді. Сонда қараңызшы, ақылды келінді іздеді ғой мысалы, соның тапты. Сол сияқты өзіміздің аталарымыздан тағы бір әңгіме бар, Төле бидің мысалы, өзінің келінін мысалы көшеден үлкен кісілер келе жатқан кезде қасында қыздарын бәрін тоқтатып қойып, мына үлкен кісілер өтіп кетсін деп тұрып қалады ғой. Сол кезде жаңағы соны жаңағы қыздарды тоқтатқан қыз ұнайды дағы, содан сұрайды, кім мұның қызысын дейді, пәленшенің қызым деп. Сон кешке жаңа кісіні сол ауылға қонып, жаңа кісіні шақыртып алып, сіздің қызыңызға құда түсейін деп жүремін деп жаңа өзінің баласын алып береді. Сонда ана қыз ақылды қыз болғандықтан өзінің ұрпағын ойлаған адам мысалы ұлына сондай жаңа сонда ұлдың кімге үйленетінін әке шешіп тұр да. Иә, біліп тұр ғой. Иә, біліп тұр. Ақы кіммен бақытты болатынын, қандай келін керек екенін әке реттеп отыр. Енді ақылды әкелердің тірлігі ғой. Енді ол әкенің тәжірибесі бар, отбасылы, пәленбай жыл отбасылық өмірі бар. Бала жаңа орынбасар аға айтқандай, ол сезіммен өлшейді. Жаңағы тек түр әлпетімен өлшеп қалуы мүмкін. Енді мынандай бір ғажайып сөз оқып қалдым да. Адам, біз айтамыз ғой, жетім деп әкешесі қайтыс болған. Жетім деп тек қана әкешесі қайтыс болған баланы ғана емес, жетім деп әкешесі жұмыста немесе басқа жақта жүріп, тәрбиесіз теледидармен, ғаламтормен жалғыз қалып қалған баланы жетім деп атауға болады бүгінгі қоғамда деген екен. Өйткені шынымен де нағыз жетім тәрбиесіз әкенің жаңағы назарынсыз, шешенің назарынсыз қалып қалған бала деп айтса да болады екен. Енді келесі сұрақ орынбасар аға өзіңізге бағытталады. Жалпы бізге режиссерлер де хабарлап жатыр, әлеуметтік желіден де сұрақтар түсіп жатыр екен. Менде де соған ұқсас сұрақтар бар еді. Жалпы әкем дүниеден озып кетті. Мен енді әкемнің хақысын қалай өтей аламын? Әлгі қадір болмаса адамның ортаңда тірі жүргенде дегендей, әке дүниеден озып кетті. Баласы не істеу керек? Баланың мойнындағы міндеті, әке дүниеде бар болса, әрине оның міндеті көп. Қарау керек, аяғын жуу керек, моншаға апару, шомылдыру керек, әке әкешім деп өту керек те өмірден. Соның ырзашылығын алу керек. Сонда Алла Тағала ол баладан разы болады. Енді өліп кетті, жас болды, қалай ырзашылығын ала алмай қалдым деген ойлар болуы мүмкін. Бірақ баланың мойнында, әке өліп кетсе де мойнында қарыз бар да баланың. Міндеті әрқашан істиғфар айтып тұру әкесі үшін. Кешірім сұрау. Әрқашан Алладан кешірім сұрау, Алланың мейірімділігін әкесінен жауын сұрау, шафағатты сұрау, жаңағы Құран оқып бағыштап тұру деген дұғалар жасау осы баланың мойнындағы міндеті. Бірден бір міндет. Не үміт, не қайыр сенен, егер сондай жасалмасаң дүниеден өтіп кеткен әкеңе. Біреулер бар қазір тірі кезінде жақсылық жасай алмай жүр. Өлгеннен кейін барып не қылып отыр, өкініп отыр. Әкеме жақсылық жасамаппын, білмеппін, балалық қыппын, осындай жаман жолда жүріппін деп. Ондай болатын болса өзің тура жолға түс. Ертең сенің балаң да сүйтіп өкініп отырмасын. Сен қазір әкеңе істиғфар айт. Мен садақа бер атынан. Әрине. Бізге хабарласқан тағы телекөрермендеріміз бар екен. Эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Құрметті мына жамағат, сіздерге мына осы әке туралы айтып жатқан тақырыптарыңызға менің өзім пікірімді айтқым келіп тұр. Семей қаласынан хабарласып тұрмын. Бәрекелді, бәрекелді. Әке туралы өте жақсы, ұлағатты тақырыпта әңгіме қозғап жатырсыздар. Кез келген әкенің отбасында ұлы болады, қызы болады. Сондықтан да әке өз үлгілі болуға тиісті деп ойлаймын. Ал соның ішінде жаңағы ұлға, қызға тәрбие беретін әке мен ана. Қасиетті Құранымызда ананы бүкіл адамзаттың анасы деп керемет құрметтеген. Оны ешқандай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, пайғамбарымыздың өзі әйел затына өте құрметпен қараған. Оған еш уақытта ескертулер жасамаған,
өтеп, үй жұмысы болсын, қай жағынан болсын да өзің көмегін аямаған, біреудің мінін айтсаған көркі мінезі бар. Осы қасиетті Құран кітабын, осы біздің ұрпағымызға том-том кітап оқыды, оқыңдар уақыттарыңды тауып дәрістен. Одан кейін мектепте сабақ ретінде осы пән ретінде жүрсе, одан кейін жаңа сүйікті пайғамбарымыздың өмірі туралы әдебиет тақырыбында да ақын жазушыларды оқып жатамыз. Бәрекелді, рахмет, тілек болса керек бұл кісінікі. Жаңағы анамыз алдында сөйлеп кетті ғой, енді сол кісінің несін сұрағы, енді ойын ары қарай толықтырып жіберейік. Әрине, әкенің орны бір бөлік, бір тау әкенің орны. Ананың орны өте бір бөлік, ол да бір тау. Ана туралысында айтылып жатқан шариатта, жетет хадисте, аятта өте көп. Аналарды ардақтаймыз, бірақ ананың орны бәрібір әкеден төмен. Әкенің орны өте жоғары. Ал енді Серік аға, қыз ұяты шешеге, ұл ұяты әкеге дейді атамасы. Енді осы бала тәрбиесіне тереңірек үңіліп, әлгі әдіс тәсілдерге тоқталсақ. Мысалға, әке қандай, шеше қандай әдіс тәсілдер жасау керек деген сияқты. Мысалы, бір хайуанаттар паркіне барады ғой бір кісі, екі баласын ертіп. Бір баласы шамамен 10-да, екінші баласы 7-де. Сондықтан ол бір үлкендерге деген билетпен екі жаңа кішкентай балаларға билет сұрайды. Сонда артында тұрған адам айтады, екі бала ақшаң көп па дейді. Екі билет емес, бір билет алып жүрмейсің ба? Анау 7-дегі балаңды 6-та дей салмайсың ба дейді. Ол әшінде тегін ақ кіреді ғой дейді. Сонда жаңағы жігіт айтты. Бұл балалар көргенін, естігенін өмір ұмытпайды депті. Және соны өзіне жұқтырып алады депті. Сонда мен бір 500 теңгені үнемдеймін деп, сонда балам көзінше өтірік айтып, оны өтірікке үйретемін ба дейді да. Қарашы, қандай бұйтқасы балаға деген жауапкершілік бар әкеде. Сондықтан ол кішкентайынан жаңа ол балалар көбінесе құлақпен емес бар ғой, көзбен алады ғой тәрбиені. Әкесінен не көрсе соны істейді. Біреулер айтады, айтамыз ғой оған жақсы болды. Иә, құр жақсы болды деп айтқаннан ол жақсы болмайды. Ол жақсы адамды көріп соған еліктеп өсу керек. Біз көбінесе үлкен кісілердің айтатына айтып жатырмыз ғой, болды ғой дейді да, Алла өзіне сана берсін дей салады. Ол жауапкершіліктен қашу ғой, мысалы ол өзінен жауапкершілік итере салу да. Ал енді көбінесе жаңағы әлеуметтік желіге, қазір әлеуметтік желі бар, жалпы бар ғой, теледидардағы мысалы тіпті қажетсіз бағдарламалар, сериалдар, соған уақытын бөледі дағы адамдар. Ал енді ең негізгі шаруасына бөлмейді ғой, ең негізгі шаруа мысалы өзінің жаңағы балаларын тәрбиелеу болып тұрған кезде. Соған бір кішкентай ғана мысал айтып бергім келіп отыр. Бір мектепте мұғалім, ұстаз әйел кісі шығарма жазады. Шығарма жаздырады да балаларға да, кім болам дегенше. Сонда бір бала жазыпты, шығарма жазыпты. Соны шығармаларын бәрін жинап үйге келеді. Үйге келгеннен кейін соларды шығармаларын қарап тексеріп отырған кезде күйеу жұмыстан келеді. Сосын күйеу жұмыстан келсе әйел жылап отыр. Неге жылап отырсың дейді. Мынау шығарманы оқышы дейді. Сонда күйеуі оқиды дағы, қатты жанашып кетеді анау балаға. Сөйтсе ол бала жазып та, я құдай, мені теледидар қылшы деп айтады дейді. Егер мен теледидар болсам, үйде өзімнің орным болса, барлығы мені тыңдайды, маған қарайтын болса, менің аузыма қарап отыратын болса, мен не айтсам да тыңдайтын болса, мен бір ауырып қалсам оған уайымдайтын болса, мысалы теледидар бұзылып қалса уайымдап ертерек жөндетуге тырысады, мен шіркін-ай басқа ештеңе сұрамай, мен тек қана теледидар болсам екен деп армандапты да. Өйткені мысалы әкем келгенде дейді дағы, аха, менің алдыма жатып ал, маған қарап отыратын болса, мен ойнататын болса деген сияқты. Анам да тіпті ауырып жатса да маған қарайтын болса деп соны оқығаннан кейін анау айтты, мынаның әке шешесі не деген қатыгез адамдар депті да. Сөйтсен айтты, бұны жазған біздің баламыз ғой деп айтады дейді. Сонда адамдар өзінің кемшілігін байқамайды да. Бәрекелді. Енді баланың тәрбиесіне байланысты көптеген әдіс тәсілдер бар. Ғалымдар айтады, бірінші жаңағы баланы өздеріңіз айтып отырсыздар ғой, үлкен кісілермен бірге отырғызу керек. Өйткені біз енді ақ пен қараны ажырата бастағаннан бастап, себебі бала ана үлкендердің санасына ілесіп ерте жетіледі, өрісіген еді деген сияқты. Одан кейін баланы ойын білдіріп үйрету керек. Бір жерлерде сөйлетіп, мына баяғыда тақпақ айтқызып, бір баламды, ай балам айтшы, жеті атаңды айт бірдеңе деген, соның түпкі сыры не? Бала еркін сөйлеп, жаңағы ел алдында сөз сөйлегенде қымсынбайтын. Одан кейінгі әдіс тәсілдер балаға ешқашанда жаңағы
бір андай аттар болады ғой, бір мазақтайтын мәхөнай сәхөнай деген сияқты. Өйткені ол аттарға бала ертең үлкен болған кезде де қиын болады оны. Адамдар ол адамды құрметтемейтіндей деген. Екіншісі, балаға ерте жастан бастап пәленшенің ағасы, пәленшенің анасы деген сияқты ат болса, бала ертеден бастап өзінің ана екенін, әке екенін сезініп өседі дейді жаңа. Басқа да әдіс тәсілдер көп. Енді тарихтан да керемет оқиға болған екен да. Харун Рашид баласының тәрбиеші мұғалімге тапсырып тұрып, бағана халифа, ей Ахмар, өмендердің әмірі жүрегінің жемісін саған тапсырып жатыр жаңа. Ұстаз, ұстазға айтып жатыр. Оған Құран үйрет, сүннетті үйрет, қара өлеңдер жаттатқыз. Сөз өнерін үйрет. Оны тарихпен, батырлардың өмірімен таныстыр. Орынсыз күлуге тыйым сал. Бірде бір сағат ол үшін пайдасыз өтпесін. Бірақ оны жалықтырып алма, зейін өлет. Оны барынша өзіңе жақын алып, жұмсақтықпен түзет. Егер бұл пайда бермесе, қаталдау бол деп ескерткен екен. Ал енді орынбасар аға, келесі сұрақ өзіңізге бағытталады. Пайғамбарымыз сәлем, әке жәннаттың ортаңғы есігі деген екен. Әке жәннаттың ортаңғы есігі дейді. Енді жалпы шариғатта осы әкесі қайтыс болған баланы, шешесі емес, әкесі қайтыс болған баланы жетім деп атайды екен. Осының сырына тоқталсаңыз. Өйткені әке деген көбінде түзде жүреді, сыртта жүреді, табыс табады, мал табады, үйге ақша әкеледі, яғни мал әкеледі. Үйдің бүкіл жауапкершілігі әкенің мойнында болғандықтан әкесі көбінде сыртта жүреді ғой, көрдіңіз ба? Әкесі дүниеден өткеннен кейін әрине жаңағы қарындасымызды хабарласты ғой, көрдіңіз ба? Кім әкеледі үйге дүниені? Кім үйге нафақа алып келеді? Алла әрине береді, бірақ оның себебі болу керек қой. Сондықтан әкесі өлген адамды нағыз жетім адам деп соны айтады, жетім бала деп, көрдіңіз ба? Енді бір нәрсені толықтыра кетейін. Бізде әкелер көбінде баланы той томалаққа апарады. Яғни тұсаукесер, үйлену тойларға апарып қызықтаттырады баланы, бірақ өлім жетімге апармайды. Осы жер қате. Баланы қызық той томалаққа да, өлім жетімге де апарсын. Баланы қызықты да көрсін, өлім жетімді. Ешке бастаған кезде дейсің. Оның санасында қалады, бір күн мен де әкемнен ажырайды екем. Мынаның әкесі қайтыс болды ғой. Мен де шешемнен ажырайды екем. Бала дегенің, баланың мейірімі әкеге деген арта бастайды. Айырылып қалам ба, бір күн кетіп қалам ба, үлкен кісілер өлетінін біледі ғой бәрібір. Бала. Сондықтан баланы қызыққа да, мынаққа да алып бару керек та, сөйтіп тәрбиелеу керек баланы. Бұл әкенің міндеті, бұл алып жүреді. Бәрекелді. Енді Серік аға, уақытымызды өз мәресіне жетіп қалды. Соңғы қорытынды сөзіңізді айтыңыз, содан кейін барып эфирімізді аяқтаймыз. Жалпы Абай атамыздың сөзі бар. Әкесі тұрса балаға ол да дұрыс, бала ұрса әкеге жараса ма дейді. Немесе әкесі отырып бала сөйлегеннен без, шешесі отырып қыз сөйлегеннен без дейді. Жалпы әкені сыйлау дегенді біз нақтырақ айтайықшы, қалай түсінеміз, әкені қалай сыйлаймыз? Мысалға шынымен кейде сондай сұрақ қояды. Сыйлау дегенді былай айтамыз, бірақ нақты қалай сыйлаймыз, не істеуіміз керек ол үшін? Бірінші сөзін сыйлау керек шығар негізі. Жалпы бұрынғыдан қалған бір мынандай бір сөз бар екен. Әйелдің өзін сыйлатуы көзіне байланысты, жігіттің өзін сыйлатуы сөзіне байланысты, қарияның өзін сыйлатуы өзіне байланысты дейді. Іштеңе білдірмей тыныш отырса ол сыйлай береді дейді үлкен кісіні ше. Бірақ енді әке өзінің енді қадірін қасиетін жоғалтып алмай, шын мәнісінде лайық болуға өзінің жауапкершілігін кішкентайынан сезіндіріп өссе, әрі ең тәрбиенің төресі кәдімгі дінді үйрету ғой. Дінде бәрі айтылған. Сол айтатын болса, ең маңызды мәселе де мысалы бар ғой, Құдайдан қорық деген сияқты, Алланы сүй, Алладан қорық дейтін сияқты. Әрбір махаббат та, әрбір құрмет те Алла разылығы үшін болатын болса, ол жемісін береді ғой міндетті түрде. Бәрекелді. Жалпы бізде эфиріміз өзінің мәресіне жетіп қапты. Сөзімізді құрметтелі көрермендер, Алла тағала мына бір аятымен аяқтағымыз келіп тұр. Алла тағала Құранда Лұқман сүресінде маған және әке шешеңе шүкір етіңдер дейді. Ал осы аятқа байланысты, Лұқман сүресінің осы аятына байланысты тафсир ғұламалары, әке шешеге шүкір ету деген сөз олардың сөйлегенде сөзін бөлмеу, олардан жоғары отырмау, астың абзалын ең алдымен атанаға, алдымен әкеге ұсыну, олардан бұрын асты бастамау, сөйлеген кезде даусыңды олардың даусынан бәсең ұстау, алдын кеспеу,
алдына шығып жүрмеу. Қандай да бір амалмен болсын, іс-әрекетпен, сөзбен болсын, көңіліне қаяу түсіп, реніштетін амалдан сақ болу деп түсіндірген екен. Құрметтелі көрмендер, ата-анамызға құрмет істейік, әкелерді қадірлейік.